Баршаңызға сәлем. Бүгін біз осындай өте дәмді лечо салатын ешқандай қоспасыз, яғни уксус, сұйық май, аспирин қоспай дайындайтын боламыз. Бұл салатты бөлме температурасында немесе өзіңіздің банка сақтайтын жеріңізде сақтасаңыз болады. Салатымызды дайындау үшін бізге 3,5 килограмм қызанақ және 1 килограмм тәтті бұрыш қажет болады. Егер қаласаңыз, петрушканы ұсақтап турап салатқа қосып жіберсеңіз болады. Петрушка біздің салатымызға әдемі түс беріп тұрады. Сондай-ақ, егер сіз ащыны жақсы көретін болсаңыз, онда 1-2 дана ащы бұрыштан қосып жіберсеңіз болады. Мен дәл осы құраммен осы 2 дана ащы бұрыш қосып дайындап қойдым. Ал бүгінгі салатымызды ащы бұрыш қоспай дайындайтын боламын. Ең алдымен қызанақтарымызды сыртқы қабығынан тазалап алатын боламыз. Ол үшін қызанақтарымызды кеңдеу ыдысқа салып, үстіне қайнап тұрған су құятын боламыз. Суымызды осы қызанақтардың бетін толық жапқанша құямыз және 15-20 секундқа қалдырамыз. Одан артыққа қалдыруға болмайды, себебі қызанақтарымыз пісіп, жұмсарып кетуі мүмкін. Он 15-20 секунд өткен соң суын төгіп тастап, қызанақтарымызды сыртқы қабығынан аршитын боламыз. Көріп отырғандарыңыздай өте оңай ашылады. Осылайша қызанақтарымыздың барлығын тазалап аламыз. Міне қызанақтарымыздың барлығын тазалап алдық. Енді оларды турауға кірісеміз. Қызанақтарымызды ет-тартқыштан немесе блендердан өткізбейміз. Оны осылай кесіп, артық жерін алып тастаймыз және жіңішкелеп турайтын боламыз. Қызанақтарымызды осылай турайтын болсақ, біздің лечо салатымыз сылдырлаған сұйық емес, қоймалжың әдемі болып шығады. Қызанақтардың барлығын осылай турап шығамыз. Міне қызанақтардың барлығын турап алдық. Енді оны қазанға салып, отқа қойып, бір қайнағанша қақпағын жауып қоямыз. Бір қайнағаннан кейін қызанақтардың құрамындағы артық суы буланып, азаюы үшін осылай қақпағын ашып, 1,5 сағатқа қалдырамыз. Яғни 1,5 сағат бойы қайнататын боламыз. Қызанақтарымыз қайнап жатырған уақытта біз тәтті бұрышымызды дайындап аламыз. Оларды алдын ала жуып, ортасын осылай 2-ге бөліп, ортасындағы дәндерінен тазартып аламыз. Тәтті бұрыштардың осылай босап кеткен, жаңағы қарайған жерлері болатын болса, пышақпен кесіп алып тастаймыз. Барлығын осылай кесіп, тазалап, алдын ала дайындап аламыз. Енді тәтті бұрыштарымызды қатты ұсақ қылмай, немесе қатты ірі қылмай, осылай орташа көлемде 4 бұрыштап турап аламыз. Егер петрушка немесе ащы бұрыш қосатын болсаңыз, оларды да турап дайындап қойсаңыз болады. Тәтті бұрыштарымызды қазанға салған кезде оларды да бірге қосып салып жібересіз. Міне тәтті бұрыштарымыздың барлығын бірдей қылып турап алдық. Енді 1,5 сағат өткен соң қайнап жатырған қызанақтарымыздың үстіне салып, араластырып, тағы да 15 минут қайнатып аламыз. Қақпағы осылай ашық күйінде тұра береді. Осы уақытта банкаларымызды және олардың қақпақтарын өзіңізге ыңғайлы тәсілмен стерилдеп алсаңыз болады.
15 минут өткен соң салатымызды тағы да араластырып, бір ас қасық қант және бір ас қасық тұз саламыз және тағы да 10 минутқа қалдырамыз. Осылайша салатымыздың толық дайындалуына 2 сағаттай уақыт кетеді. 10 минут өткен соң салатымызды ыстық күйінде қайнап тұрған оттан түсіріп, будан жаңа түсіп тұрған ыстық банкаларға құямыз. Салатымызды осылай банкаларға толтырып құйып, қақпағын жауып, арнайы машинкамен бұрап, ауа кіріп кетпейтініне, дұрыс жабылғанына көз жеткіземіз. Барлығын құйып жауып біткен соң банкаларымызды төңкеріп, жылы көрпемен орап, бір тәулікке толық суығанша қалдырамыз. Бұл жерде 1 литрлік банкалардан 3 банка шықты, яғни 3 литр салат дайын болды. Міне біздің салатымыз дайын. Бұл салатты қысқы уақытта күріш, макарон сияқты ыстық тағамдарға соус ретінде ұсынсаңыз болады. Немесе мысалға борщ пісіретін болсаңыз, томаттың орнына қосып жіберсеңіз болады. Болмаса салат ретінде жесеңіз де өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіз. Арнама жазылып, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз.